Алтын Бешик Халық театры Қырым бойынша гастрольдерін девам етті. Гедікую, Алушта ве Байдарка үйлерінің сәкенлері үшін гүзел хабер. Севімлі артистлеріміз Бежда Канифес трагикомедиясыны сіздің диққатыңызға авале етіжек. Эйджан ве көзешлар, шақа ве терен маналы фікірлер. Бежда Канифес спектаклі Қырым татар санатының парлақ қысымы. Мына шындыкене анамды, бабамды көріп, оларды опып, құчаклап, лап етіп тойса едім. Бұл мені бішім беш татқа, деміз Эфеске болыр еді. Белли артистлеримыз Дилявер Ситтаров, Ситабла Миметов, Диляра Джимамбетова, Луиза Усинова, Эминечев Детова, Гульнара Планжиева, Алим Аблаев, Виали Ебекирова, Ненкурышевна Качырмаңыз. Режиссер Белял Белялов. Спектакль июльнің 20-інде, Едікую қасабаның мәдениет үйінде сағат 18-де көрсетілечек. Алушта шәһерінде ісі, июльнің 22-інде сағат 18-де Подмосковье ижат үйінде тақдим етілечек. Июльнің 23-інде Байдар көйінде сағат 18-де көйінің мәдениет үйінде кешірілечек.